Биыл әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры 2000-ға жуық медициналық ұйымға шамамен 2,1 триллион теңге төлет. Бұл биылғы медициналық көмекті қаржыландыру көлемінің 79%-на тең. Аталған сомаға ел бойынша амбулаторияларды дәрімен қамтамасыз ету де кірет. Жалпы республика бойынша медициналық сақтандыру жүйесіне 16 миллион 500 мыңнан астам азамат тіркелген. Оларға 124 миллион 500 мыңға жуық қызмет түрі көрсетілді. Сала мамандардың айтуынша, қазіргі таңда компьютерлік томография, ультрадыбыстық зерттеу диагностикаларына сұраныс артқан. Сол секілді осы жүйе арқылы скринингтен өту бағдарламасының енгізілуде жаман аурулардың алдын алуға көмектесіп жатыр. Скрининг бағдарламасын 2020 жылдары басталған кезде көп адамдар түсінбейтін түгін. Даже қабылдауда отыратын учаскалық дәрігерлер, медсестралар, медбекелер шақырған кезде көп адам келмейтін. Қазіргі үлкен проблемаларды біз шештік деп ойлаймыз, потому что скрининг арқылы біз көп деген онкологиялық аурулардың алдын алып жатырық та. Мысалда жаңында емханаларда скрининг жүйесі жүргізіп жатыр, кең тарапты, оны көп науқастар уже біледі, өздері даже іздеп келеді, менде скрининг бар ма, қашан шақырасыздар, неге жоқ деген сұрақтар. Барлық Қазақстан азаматтар секілді айына төлем жасап отырамын. Және де сол арқылы жүктілік кезінде, ең бірінші жүктілік кезінде 2020 жылдан бастап екі рет, яғни бүкіл ОСМС қызметтермен қолдандым. Барлық, яғни медициналық талдаулар, балаға қатысты бүкіл ем шаралардың барлығын ОСМС арқылы алдым. Өзім жақында 30-ға толғандықтан терапевт дәрігердің шақыруымен скринингтен өттім.